Central Asia is currently one of the most attractive regions for investors. Орталық Азия инвестиция құюға ең әлеуетті өңірлердің бірі. Халықаралық бағалауларға сүйенсек, алдағы 10 жылдың ішінде өңірдің тікелей шетелдік қаржы тарту мүмкіндігі 170 миллиард долларға дейін жетуі әбден мүмкін. Оның ішінде аймақтың шикізаттық емес саласына 80 миллиард долларға дейін инвестиция салынады деп күтілуде. Елордада Орталық Азия 2030 болашақтың келбеті атты жиында бас қосқан аймақ сарапшылары осылай деп отыр. Мамандар кейінгі 5 жылда аймақ елдер арасында ішкі тауар айналымы 50%-ке артқан айтады. Қазір экономикалық әріптестікті одан әрі дамыту үшін бірқатар маңызды логистикалық жобалар қолға алынып жатыр. Іскерлік байланыстардың қарқын ала түскені көптеген салаларда бірлескен кәсіпорындардың саны көбейгенінен байқалып отыр. Ендігі мақсат 5 мемлекет болып бірігіп, ортақ түйткілдерді тарқату, әлеуетті барынша пайдалану. Бұл ретте Қазақстанның үлесі айрықша, дейді жиынға қатысушы тарап өкілдері. Central Asian states. Мемлекеттердің арасында мәселелер бар. Ол оның ішінде көлік деген сияқты транспорт жолдарын, көлік жолдарын дамыту, сондай-ақ ауыз су мәселесі, климаттың өзгеруі деген сияқты сондай көптеген проблемалар бар. Және соны сәйкестендіріп, қандай жолдары бар екендігін табу біз үшін үлкен міндет. Сондықтан да осы сарапшылар кездесуі ұйымдастырылып отыр деп айтуға болады. Республика Казахстан по своему потенциалу и месторасположению. Қазақстан Республикасы өзінің әлеуеті мен орналасуына байланысты Орталық Азия елдерінің барлығы үшін өте тартымды. Өйткені өңірдің тартылыс күшінің орталығына айналу үшін ең алдымен ресурс қажет. Саяси және экономикалық тұрғыда осы ресурстардың дені Қазақстанда шоғырланғанын ерекше атап өткім келеді. Сондықтан Тәжікстан Республикасы әрдайым Қазақстанмен тығыз достық қарым-қатынас орнатуға мүдделік танытады. Республика Казахстан такие ресурсы имеются и в плане политическом и экономическом. Поэтому Республика Таджикистан всегда придерживается дружественные, конструктивные взаимодействия с республикой.